Болат Өтемұратов қоры Жас лидер академиясы бағдарламасын Түркі әлемінің рухани астанасы Түркістан қаласында бастады. Аталмыш бағдарламада мектеп жасындағы жасөспірім балаларға қоғамдық ортада өзін-өзі алып жүру қағидалары мен өзіне деген сенімділікті арттыруды үйрететін болады. Толығырақ алдағы бейне материалда. Бағдарламаның міндеті 5-11 сынып оқушылар арасында көшбасшылық қабілеттерді қолдау және дамыту. Балаларға мектепте оқытпайтын, бірақ сұраныстағы дағдылар үйретіледі. Бұл қарым-қатынас дағдылары көпшілік алдында сөйлеу, уақытты жоспарлау және басқару, өзін-өзі таныстыруды жетілдіретін болады. 26 шілдеден бастап мұғалімдер Жас лидер академиясы жаттықтырушылары оқыту бағдарламасы бойынша оқуды бастады. Бір ай ішінде Түркістан мен Түркістан облысының және Шымкент қаласының 50 пилоттық мектебіне 100 мұғалім тренингке қатысады. Олар факультатив бағдарламасымен танысып және курсты жүргізу ерекшеліктерін оқып білетін болады. Әдістемелік құралдар қазақ мектептерінің мұғалімдері үшін қазақ тілінде арнайы әзірленген. Тренингке оқыту барлығына үйреншікті лекция нысанында емес, түсінікті интерактивті түрде өтетін болады. 27 шілдеден бастап біз осы Жас лидер академиясы курсына келіп жатырмыз. Бұл курста бізге қазіргі жастарды көшбасшылықты қалай алып жүру керек, қалай көшбасшы болу керек деген тақырыпта көптеген әдіс тәсілдерді үйретіп жатыр. Бізге өте ұнады. Бұл курстың бізге қатты ұнаған тұсы, мұнда жастарға деген еркіндік, яғни жастар өзін кез келген ортада еркін ұстап сөйлеу білу, өзінің көз қарасын еркін түрде жеткізе білуге баулуға үйретіп жатыр. Бұл қазіргі қоғамда бізге жастарға өте керек нәрсе деп ойлаймыз, осы көшбасшылыққа баулу. Курста біз көптеген әдіс тәсілдерді алдық, және сонымен бірге көптеген балаларды жалықтырмас үшін оларды белгілі бір ережеге қатқан ережені жаттатып, сол ережені орындау емес, бір-бірімен келісімге келе отырып, еркін түрде көшбасшылыққа қалай жетуге болады деген мүмкіндіктерге баулуды үйрендік. Тренинг аяқталғаннан кейін мұғалімдер өз мектептерінде Жас лидер академиясы бағдарламасы бойынша факультативтік сабақтар өткізе алады, және одан әрі жұмыс істеу үшін келесі оқу жылдың 5-11 сынып оқушыларына арналған толық материалдар пакетін алады. Бұл семинар тренингтің көптеген ерекшеліктері бар. Ең бірінші ерекшелігі бұл тегін. Және мына шалғай аудандардан келген мұғалімдердің жол шығыны, осы жақтағы тұру, тамақтану шығындарының барлығы осы Болат Өтемұратов фонд тарапынан, түрлі методикалық құралдардың барлығын осы фонд тарапынан қамтамасыз етіледі. Одан кейінгі бұл семинар тренингтің тағы үлкен бір ерекшелігі, ол осы 2 аптамен шектеліп қана қоймайды. Осы 2 апта оқытылу барысында меңгерген дағдыларды бір жылдың ішінде айына 2 айда бір жиналып, осы қордың мамандары сол мектептерді аралап, сол мектепте осы жоба қаншалықты іске асып жатқанын зерделеп, бақылап, тексеру жұмыстарын жүргізіп, бір жылдан кейін Алматы қаласында үлкен қорытынды жиын семинар өткізеді. Сол жиынның нәтижесінде үздік жүргізген ұстаздарға тренер деген атақ лауазым беріледі. Одан кейін бір жылдан кейін бұл тренерлер басқа мұғалімдерді оқыта алатын дәрежеге келеді. Айта кетейік, Жас лидер академиясы бойынша бірінші болып Түркістан мен Түркістан облысындағы және Шымкент қаласындағы 15 мыңнан астам бала оқуды бастайды. Сондай-ақ алдағы 5 жылда бағдарламаның географиясы Жамбыл, Қызылорда, Атырау, Маңғыстау, Батыс Қазақстан, Ақтөбе және Алматы облыстарымен біртіндеп кеңейіп, бағдарламаның жалпы бюджеті 5 миллион ақш долларын құрайды. Бақнұр Ісмет, Гүлмира Саржанова, ақпарат.